Келдім қайдан, етсем пайдам. Шәкәрімнің бұл философиялық сауалына алматылық суретші жауап тапқан сияқты. Ендеше бізде Мөлдір Қарубайқызымен тамырымызға үңіліп көрейік. Қылғалам шеберінің айтуынша, өткенге мойын бұрмай, өркендеуіміз екіталай. Осы ойды негізге ала отырып салған 12 жұмысы тамыр көрмесінде жұрт назарына ұсынылды. Суретші ішкі күйін дәл жеткізу үшін жаңа техника ойлап тапқан. Бір жыл бұрын өзімді іздеген кезінде, кімдігімді іздеген кезде, кім болғанмын, тарихты қаза бастадым, ең алғаш зерттеу бастаған кезде. Тамырдың әрбір сабағы әртүрлі, мысалыға, біреусі ойланып кетеді, біреусі басқа формада, өйткені біз әртүрліміз, бірақ діңгегіміз бір. Жалпы бұл тарихқа үңілу дегенді білдіреді. Мөлдір тарихты түгендеуді дәстүрлі шежіреден бастайды. Сол сәтте тамырында әйел адамдардың есімі жоқ екенін аңғарады. Бұл олғылықтың орнын толтыру үшін қиялына ерік беріп, аналардың құрметіне жеті апа картинасын бейнелеген. Жеті атамызды білеміз, да, жеті апамызды білмейміз. Тек қана мамамның шешесін білем, ол ары қарай жоқ, үзіліп кеткен. Ал жеті атаның басынан аяғына дейін білесің, не істегендерін де білесің. Сондықтан бұны мен апаларымызға, шешелерімізге арнау ретінде жасаған жұмыс болатын. Кезінде әжелеріміз жақсы энергия берілу үшін шай ішіп, ән айтып, көңілі жайланғанда ғана текемет басқан. Көрмен туындыларды ауыр қабылдамасын деп мөлдірде суретті позитивті күйде жазады. Қағаз бетіне жан сезімін айнытпай түсіру үшін қылғалам мен бояу жеткіліксіз. Сондықтан жұқа киізден ою ғойып, саусақпен текстуралық паста жаққан. Жаңаға үш ұрпақтардың сабақтастығы. Мына жерде X ұрпақ дейді, біздің мамаларымыздың аталары. Ол кездегі жаңағы дәстүрге дегенде біздің шексіз. Шексіздігі көрсетілген, мына жерде шек жоқ ешқандай, мына фрагментальны, мынаны фрагмент алынған. Сондай сол мақсатта белгіледім. Одан кейін мынау біздің игрек ұрпақ, бұл жерде кішкене азая бастаған, көбірек кеңістік, бірақ сол сақталған тамыры. Одан кейінгі мынау біздің қазіргі игрек ұрпақтарымыз, қазіргі кездегі, да, ол жерде ұлттық бірегейлігі бар, бірақ мұнда кеңістік көбірек. Бірақ барлығында бір бірегейлік бар. Ол жаңағы тамыр ретінде сақталған және біздің ою өрнектеріміз арқылы көрсеткім келген. Дәл осы көрмеде Мөлдір концептуалды түрде әр адамға, қоғамға, уақытқа өзінің тамырын табуға көмектеседі. Сонысымен құнды деп есептеймін. Өйткені қоғамның әр мүшесінің ішіндегі мына толқыныстарды дөп басады. Сондықтан да тамырдың қазақ өнеріндегі орны ерекше болады деп ойлаймын. Шебердің алғашқы көрмесі шығармашылық жолының да тамыры деуге болатындай. Ол Қазақ ұлттық өнер академиясын бітіргеннен кейін өзін өзі тану жолында көп уақытын жұмсаған. 20 жыл түрлі жанр мен формада сурет салған. Картиналарынан ашық жарқын түстерді, қанық бояуды еркін кеңістік пен жинақы ойдан қарасыз.